Павлодар облысы аумағында автокөліктер арқылы тасымалданатын жүктің салмағына уақытша шектеу қойылды. Бұл көктемгі су тасқынына байланысты қолға алынған шара. Яғни мамыр айының біріне дейін жалғасады. Ал шетелдік тасымалдаушыларға еш кедергі жоқ. Нақтыланған халықаралық норма бойынша жүре береді. Айта кету керек, қар көбесі сөгіліп, су жайылған уақытта асфальт жамылғысы ылғалданады. Осы уақытта тіркемесі бар ауыр жүк көліктері жолдардың сапасына айтарлықтай нұқсан келтіруі мүмкін. Павлодар 9 жолдың торабында тұрған транзиттік аймақ болғандықтан республикалық маңызы бар жолдарда бақылау күшейтіледі. Бұл шектеу кезінде жүк автокөлік құралдарының бір дара білігіне түсетін салмағы 8 тоннадан аспау керек. Екі қос білігіне түсетін біліктік жүктеме 13-2 тоннадан аспау керек. Су тасқыны көктемгі сел мезгілінде автокөлік құралдарының осы белгіленген салмақтық параметрлерін асып жүріп өтуіне тыйым салынады.